Сәлем, достар! Өткен тұда болған желдегі маңызды деген тақуаларға тағы да шолу жасап өтсек. Аптаның көп талқыланған тақырыптарының бірі – малдың қырылуы. Ақмола мен Павлодарда 1500 ұсақ мал қырылған. Жергілікті биліктің айтуынша, мал суықтан қырылған көрінеді. Бұл тұжырымға желдегі оқырмандар сенбеді. Біреулері «суықты сылтауратпаңдар, ептил ғой қырып жатқан» деді. Ал екіншілері үкіметтің кезекті анекдоттарының бірі ғой деп шорт кесті. Аптаның тағы бір көп талқыланған тақырыптарының бірі қазақ джихадшылары. Футболшы қалай джихадшыға айналды? Оралда туып өскен Сирияға кетті делінетін бұрынғы футболшының анасы азаттыққа сұхбат берген еді. Бұл мақаланы қолданушылар көп бөлісті, пікірлерін білдірді. Біреулері қоғамнан әділдік таппаған адам осылай істеуі мүмкін деп психологиялық жағына үңіліп жатты. Екіншілері догматизм деген жаман ғой деп өз өкініштерін айтты. Тағы бір дауғаласқан тақырыптардың бірі әнұранның орысшаға аударылуы. Орысша айтылған қазақ әнұраны дауға айналды. Бұны қазақстандықтардың біразы оғаш әрекет деп бағаласа, қалғаны қабылдауға жақсы екен деп құптап жатты. Желдегі оқырмандардың пікір көбіне бір жерден шықты. Біреулері халықаралық жарыстарда әнұранды орысша айтса таңғалмаймыз енді деген болжамдармен бөлісті. Ал екіншілері бүгін орысша айтса, ертең ағылшынша айтпасына кім кепіл деп жатты. Азаттықтың орысша парақшасындағы талқылауларға өтсек. Алдыңғы аптаның ең көп қаралған видеоларының бірі қымыз бен шұбаттан жасалған балмұздақ. Не шықса да бәрі Шымкенттен шығады екен. Халық арасындағы осы сөздің жаны бар. Шымкенттегі кондитерлік дүкендер желісі қымыз бен шұбаттан балмұздақ дайындап сатып жатыр екен. Азаттықтың осы туралы видеорепортажы бір аптада 10,000 рет көп қаралып, 115 адамға ұнаған. Ал 46 қолданушы бұл видеоны өз парақшаларында бөліскен көрінеді. Сонымен алдыңғы аптада болған маңызды деген талқылаулар осылар. Сау болыңыздар.